Қазір 12-ші секторда құрылыс нағыз қызған кезеңде тұр. Ақтөбеліктердің еншісіндегі аумақта жұмысшы уақытпен санаспай еңбек етуде, сапалы құрылысқа кепілдік беріп отыр. 511-ні ақы уақытылары толтырылып, сол бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Бүгінгі күні 322 тұрғын үйді жұмысын бітірдік. Оның ішінде бір үй толығымен бұзылып салынды, және де 25 отбасының шатыры ауыстырылды. Апат кезінде снарядтан қатты зақымданған 12-ші секторға тиесілі үйлер толығымен сүріліп, қайта тұрғызылуда. Ол жұмыспен Ақтөбе қаласындағы белді мердігер компанияның біраз парты айналысуда. Осы бір снаряд түсіп бұзылған үй, сол үйді біз міне қазір көрінісін көріп тұрсыздар. Нөлі қайтадан бұзып тастап, фундаментке дейін қайтадан фундамент құйып, жарын екі жеті де көтердік. Бұйырса, осының айдың аяғына дейін тапсырамыз деп отырмыз. Үйіне зақым келген тұрғындардың бірі Дүйсебаевтар отбасы. Арыстанбай Ақсақал 1995 жылы салынған кең сарайда үйінен түк қалмағанын көргенде көңіліне кірбің ұялаған жасырмады. Дегенмен қазір мұңаюға себеп жоқ дейді. Жаңа қонысына бір аптада көшіп кірмек. Міне сол қалпында енді мінекей. Менің басында қамық жетті. Енді мінекей. Газоблокпен салды. Газоблокпен. Мына майда жүрді. Қыста тоңбайды дейді. Жазда сықтамайды дейді. Осылайша ақтөбеліктердің еншісіндегі жұмыстар бір аптада толығымен тапсырылмақ, ал өзге аймақтардың меншігінде құрылыс кезең-кезеңмен өткізілетін болады. Тындырымды тірлікке тоғыз жолдың торабындағы тұрғындар дән риза. Гүлбағда Қайратқызы, Динара Нақпек, Мұрат Адинаев, Арыстан, Ақтөбе телеарнасы үшін.